Қаламда болып жатқан жағдайлардың біздің елімізде сыртқы ақпалы болуы мүмкін алайда шыршылықтың алаңдауына еш негіз жоқ деді елбасы кешегі өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында осы орайда мемлекет басшысы әлеуметтік міндеттердің толық сақталып кейбір шоспарларға өзгерістер еңізлетін жеткізді бұл ретте әр сала бойынша бюджет қаражатын үнемдеу қажет алайда мұның денсаулық және білім саласын дамытуға кері әсері болмауы тиіс яғни аталған салаларды жетілдіру жалға береді елбасының үкіметке жүктелген бұл міндеттері өз кезегінде еліміздің одан әрі еш кедергісіз дамуына оң ықпал етері сөзсіз дейді экономист мамандар мысалы мемлекеттік бюджет 10 пайызға азайтып отыр ғой ол еш қашан адам капиталына әсер етпеу керек деді негізінде мысалы пенсия дейміз стипендия дейміз одан кейін жалпы ә, төлемдер әлеуметтік төлемдер бізде ешқашан төмендемейді деп шегілеп айтты елбасы бағдарлама бойынша мысалы жиырма елу бағдарлама бар нұрлы жор бар оның одан кейінгі бағдарламалар бар соған байланысты ол өсіп тұрады деді одан кейін жас жатқан ұрпақтарға істеп жатқан іс шараларды атады оны біз тоқтатпаймыз деді бірінші мектептер екінші балапан бағдарламасы үшінші үш сменалық оқитын мектептер осы мәселенің бәрін шешуге біз шығаратын қаражаттарды ешқашан азайтпаймыз ары қарай жалғастыра береміз деді енді әрине сұрақ тууы мүмкін біз енді осы ішкі дағдарыстың әсерінен еліміз экономикамыз аман сен қалады ма деп әрине аман есен қалады ол үшін біз бәріміз қазақ болып қазақстан ұлтты болып біз жұмылып соған өзіміздің әр әрқайсымыз өзіміздің үлесімізді қосу керекпіз ал экономика ғылымдарының докторы сара исақованың пікірінше кәсіпкерлікті көркейту бойынша елбасының қол қолжетімді несиелер беруге жағдайдың жасау туралы берген тапсырмасы отандық тауар өндірушілердің жұмысын жандандыруға кепіл болады кәсіпкерлік экономиканың қозғаушы күші ол сондай ақ ел серпін бермек өзіміздің елімізді дамыту үшін мен ойлаймын бұл мұна, өзінің, ә, қазақстанда шығарылған қазақстанда жасалған деген ә, акциясын бастау керек деді сонда өз шығарған өнімдерімізді өзіміз сатып алуымыз керек яғни өзіміз сатып алғаннан кейін қаржының бәрі өз елімізде қалады бұл өзіміз елімізге жұмсалады деген ойды білдіреді және халқымыздың жағдайы көтеріледі президент баршаға жүктеген ортақ міндеттер ол ел дамуын еселеу мен халықтың тұрмыс жағдайын көтеруге бағытталған ал бұл перспективалық жоспарларды жүзеге асыруға жамбылдықтар да бірлесе күш салмақ ниетте аягөз тілеуханқызы нұртай ыбраев жаңалықтар қызметі